Президент павильоны елімізде өткізілер Экспо 2017 көрмесіне баршаға арналған биоэнергиялар деген модельді ұсынады. Нейшн газетінің жазуынша Таиландтың энергетика министрлігі өз елінің әл-ауқаты мен мүмкіндігін осылай паш етпек ниетте. Осы жұмыс арқылы Таиланд үкіметі индустрияны дамыту үшін шетелдік әріптестермен байланыс орнатарынан үмітті. Таиландтың энергетика министрі Анантапорн Канджанарат осы көрмедегі павильондардың ішіндегі ең үлкені өздерінікі болатынын айтады. Күллі әлемге біздің мүмкіндігімізді көрсету үшін министрлік ауыл шаруашылығы мен энергетика саласындағы өзара байланыс туралы пайдалы ақпаратты ұсынады. Ұлы мәртебелі король Пхумипон Адулейататтың тынбай тер төккен нәтижелі еңбегінің арқасында бұл салада Таиланд біраз ілгерілеушілікке қол жеткізді. Король бүгінде Таиланд энергетикасының атасы саналады, дейді министр. Ол қазақстандық көрменің Таиланд үшін зор пайдасы боларына сенімді. Бұл әріптестіктің туризм мен азық-түлік саласын дамытуға көмегі үлкен. Қазір бұл сала бойынша Таиландтың әлем қауымдастығы алдында беделі жоғары. Сарапшылардың болжамына сүйенсек, Германия биылдың өзінде Еуропадағы басты инвестициялық алаң ретінде Ұлыбританияның өзін басып озуы мүмкін. Бұл туралы немістің Süddeutsche Zeitung газеті жазыпты. Былтырғы деректерге сүйенсек, шетелдік концерндердің басым көбісі өз қаржысын Ұлыбританияға инвестициялаған екен. Ernst & Young аудиторлық компаниясы неміс бөлімшесінің жетекшісі Хуберт Барт жуық арада жағдайдың күрт өзгерерне сенімді. Германия Еуропадағы басты инвестициялық аймақ ретінде биылдан бастап Ұлыбританияның орнын басады. Көптеген сарапшылардың болжамы осындай деп мәлімдеген Хуберт Барттың сөзінше, алдағы Брекзит пен оның Біріккен Корольдік үшін зияны мен салдары 2016 жылдың рейтингіне көлеңке түсіре қоймаған. Әрі референдумның өзі маусым айының соңында өткізіледі. Осыдан бірер ай бұрын Брекзиттің әсері Ұлыбританияға біртіндеп біліне бастады. Компаниялар бұл өзгеріске дайындалуы керек, дейді Барт. Осының нәтижесінде көптеген шетелдік концерндер басқа мемлекетке ойысады. Еуропалық арнайы қызметтердің құпия баяндамасына сілтеме жасаған Билд ресурсының жазуынша, жерорта теңізі елдеріндегі 6,166 миллион босқын Еуропаға аттанар сәтті асыға күтіп жүр. Қаңтар айының соңында жат жерден жайлы тұрмыс іздеген адамдардың саны 5,195 миллионға жеткен. Егер сол кездегі көрсеткішпен салыстырсақ, қазір олардың қатары шамамен 12%-ға өсіпті. Баяндамада келтірілген деректерде Еуропаға көшуді көздеген 3,3 миллион босқынның Түркияда екендігі айтылады. Бұл аздай 720 мың босқын Иорданияда шамамен 1 миллион бейбақ, Египет пен Ливия жерінде күн санап жүр. Қалт-құлт еткен жел қайықпен теңізді кешіп өтуге талпынғандар әсіресе Италияның зәресін алып отыр. Жыл басынан бері сәуір айына дейін бұл елге 37,3 мың босқын келіпті. Су жолымен қашып жеткен мигранттардың 55% Нигерия, Бангладеш, Гвинея, Кот-д'Ивуар мен Гамбия мемлекеттерінен екен, деп жазады автор. Билдтың дерегінше, немістің христиандық демократиялық одақ партиясы олардың қашып пысуына жол бермеу арқылы заңсыз миграциямен күресуге болатынын ұсынады. Партия Бундестаг сайлауы қарсаңында өз бағдарламасының жобасында ұсынды. Мұнда олар Түркия келісімінің үлгісі бойынша әсіресе солтүстік Африкамен уағдаластыққа келмек. Ұдайы ұйқысы қанбай жүретін адамдардың инсультке ұшырау қаупі жоғары болып шықты. Бұл аздай олардың жүрек қан тамыры ауруларына шалдығып, қант диабетінен де жапа шегуі мүмкін. Америкалық жүрек қауымдастығының сайтында осы сала бойынша жүргізілген зерттеулер қорытындысы жарияланыпты. Мамандар жүрек қан тамыры аурулары мен қант диабетімен сырқаттанған азаматтар тәулігіне 6 сағаттан аз уақыт ұйықтамауы керектігін айтады. Зерттеу жұмыстары аяқталғанша бұл науқастар 22% бақилық болып үлгерген. Анықтай келгенде осы топтағы адамдардың тәулігіне 6 сағат уақыттан аз ұйықтағаны мәлім болыпты. Егер науқастар ұйқыға бөлер уақытын ұзартпаса, мерзімнен бұрын дүние салуы бек мүмкін, дейді ғалымдар.